Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүремін, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Так, Telegram-да канал ашу дегеніміз, ол былай айтқанда общедоступный сообщение. Мысалы, создайте канал дейміз. Каналдың атын бір жерде қоямыз. Мысалы ретінде аватандайсыз, смайлик қоюға да болады екен. Мысалы осылай. Сосын жоғарыда галочканы басамыз. Публичный каналға поисктен табуға болады. Частный канал тек өзіңіз приглашениемен шақырасыз. Міндетті түрде постоянный ссылка қойыңыз, енді алдағы уақыттарда осы ссылканы сіз бересіздер. Мысалы. Имя уже занято. Нет, он чё? Вот ссылками бересіздер. Так. Участник қосуға болады? Болды. Осыны берсеңіз, сіз бірден каналға адамдар қосыла алады. Админ тағайындай аласыз. Былай айтқанда, ВКонтактеде группа сияқты ғой. Бірдеме жасасыз, оны адамдар көре алады. Болды, осы қанша подписчик осының барлығы көре алады. Және қанша адам көруге болады. Мынаны жіберсеңіз, мына адамдар қосылады Telegram барлар. Так, үстіне басып, ручкаға бассақ, каналдың атын өзгертуге болады. Немесе частный қылуға болады. Черный список подписчикті көруге болады. Недавно действие, немесе каналды өшіріп тастауға болады. Болды. Галочка басамыз. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Сіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан аса себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.